Алғашқы қар түсті, кеше-кешке күн борап, қар дамылсыз жауып кейбір республикалық маңызы бар жолдар жабылған болатын. Облысымызда жолды қардан тазарту жұмыстары қалай жүріп жатыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қыс уақытына сақадай сай дайын ба? Ол туралы маман жауап берген болатын. Тұрғындарға алғашқы қар қиыншылық туғызған жоқ па? Пікірлерін біліп көрелік. Енді бүгін тазартып отқан жоқ, кеше де қар болған жоқ қой. Қазарт бастау керек деп ойлайсыз? Иә, бастау керек. Бұл қар жауғаны соны таңатпай түнде өзі тазалайды дейсіңдер ме? Тазалайды ғой. Қаяққа сасы, көктемге шейін уақыт бар әлі. Әлі ертерек сияқты. Тазартуға әлі ертерек. Иә. Гололед тоқым сепкен жөн болады. Уже құмсеу керек, уже дұрыс деп ойлаймын. Маманның айтуы бойынша осыған дейін қалада арнайы техникалар жетіспеген болатын. Күз мезгілінде 26-ға жуық қар тазартатын ауыр техника сатып алынды. Орталық көшелерде қазір сол техникалар өз жұмысын атқарып жатыр. Жалпы 200-ге жуық техника мен 200-ге жуық жұмысшы бар. Бізде Ақтөбе қаласы бойынша жолдарды қысқа күтім бойынша 13 мердігер мекеме қызмет көрсетеді. Жалпы Ақтөбе қаласында 711-ден аса көше бар. Жалпы қаланың ауданы 21 учаскеге бөлінген, соның ішінде 7 учаске бордюр жиегін жинау, қалған учаскелерде механикалық способпен жинауға есептеледі. Біздерге қазіргі таңда ауа райының күрт өзгеруіне байланысты 200-ге жуық арнайы техника, 200-ден аса жұмысшылар жұмылдырылған, және де көктайғаққа қарсы инертный материалдар барлығы толықтай қамтылған. Қыс айларында жолдарды қардан тазарту, қозғалыс қауіпсіздігін сақтаудың өзекті мәселелерінің бірі. Қолайсыз ауа райы жағдайында полицейлер төтенше жағдайларға жол бермеу үшін тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырады. Және ескертеді, қолайсыз ауа райы кезінде өз қауіпсіздігіңіз үшін алыс жолдардан бас тартқан жөн. Қарлығаш Жаумитова, Жасұлан Жобай, тәулік.